Құрметті әріптестер, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясы өте маңызды тарихи кезеңге арналған құжат. Осы уақыттың ішінде барлық жетістіктеріміз мен табыстар ең алдымен тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ерен еңбегінің жемісі. Сонымен бірге әр қашанда президентімізге қолдау көрсетіп, тірек болып келе жатқан халқымыздың береке бірлігінің нәтижесі. Сондықтан парламентте осы тарихи құжатты қарастыру ол келе жатқан тәуелсіз мерейтойын ерекше маңыздылығын көрсетеді. Құрметті депутаттар, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясын жобасын жариялау үшін сөз Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Сұлтанов Қуаныш Сұлтанұлына беріледі. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясының жобасы Қазақстан Республикасының парламенті Қазақстан тәуелсіздігін халқымыздың аса зор құндылығы ретінде бағалай отырып, тәуелсіз Қазақстанды құру және қалыптастыруда ерен еңбек сіңірген Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың стратегиялық бағытын берік ұстанымын таныта отырып, Қазақстан 2050 стратегиясының басты мақсатына жетуді болашақ ұрпақ алдындағы өзінің тарихи парызы және жауапкершілігі деп сезіне отырып, мәңгілік ел қастерлі мекенінде жарқын келешегімізді жасауға ұмтыла отырып, тәуелсіздіктің 25 жылдығы Қазақстан жетістіктерінің декларациясын қабылдайды. Тәуелсіздіктің 25 жылында мерейтойы өз тарихымызда тұңғыш рет заманауи мемлекет тұрған Қазақстан халқының ауқымды тарихи жетістіктерінің жарқын көрінісі. Қазақстан үшін тәуелсіздіктің 25 жылы ілгерілеу мен орнықты дамудың кезеңі болды. Тәуелсіз Қазақстан өзінің жаңа тарихымен табысты мемлекет және бүкіл Орталық Азия өңірінің көшбасшысына атануға құқығы бар мемлекет екендігін дәлелдеді. Өз тәуелсіздігінің 25 жылында Қазақстан экономикасы қарқынды дамыған, табысқа жетудің бірегей тәжірибесі бар саяси тұрақты мемлекет ретінде қалыптасты. Біздің елімізде экономикалық, саяси және әлеуметтік салаларда аса ірі өзгерістер жүзеге асты. Тәуелсіз Қазақстанның барлық жетістіктері мен жеңістері Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тегеурінді және дана басшылығыменен әрбір қазақстандықтың табанды да тынымсыз еңбегінің арқасында мүмкін болды. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саяси ерік жігері және стратегиялық көрегендігі дамудың қазақстандық үлгісінің табысты болуын айқындап, Қазақстанның орнықты өсіп өркендеу жолына шығуына мүмкіндік тудырды. Еліміз Қазақстан 2050 стратегиясын дәйекті түрде жүзеге асыра отырып, әлемнің озық 30 елінің қатарына қосылуға қарышты қадам басты. Мемлекет басшысының байыпты және жемісті халықаралық бастамаларымен еліміз биік халықаралық беделге ие болып, ғаламдық ядролық қарусыздану қозғалысының танымал көшбасшысына айналды. 1991 жылы 16 желтоқсанда парламент Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңды қабылдады. Тәуелсіз Қазақстанның бұл тұңғыш құжаты халқымыздың қуатты және пәрменді мемлекет құру арманының жүзеге асуын айғақтады. Заң Қазақстан егемендігін оның ұлан-ғайыр аумағында
және әлемдің саяси картасында мызғымастығын мәңгілік болатынына бекітіп берді. Еліміздің басты құжаты Қазақстан Республикасы Конституциясын 1995 жылғы 30 тамыздағы референдумда бүкіл Қазақстан халқы бір ауыздан қабылдады. Конституция егемендіктің саяси және құқықтық негіздерін бекітіп, адамның өмірін, құқықтары мен бостандығын тегіне, әлеуметтік жағдайына, нәсіліне, ұлтына, тіліне, дінге қатынастылығына қарамастан, адам мен азамат құқықтарының кеңдігін мемлекеттік жоғары құндылықтар деп жариялады. Тәуелсіз Қазақстанның конституциясы мемлекет пен қоғамның тұрақтылығы мен өркендеуіне мызғымас негізіне айналды. Қазақстанда тиімді демократиялық институттар, президенттік институты, парламент, сот жүйесі және белсенді азаматтық қоғам қалыптасты. Елімізде жаһандық қатерлерге төтеп беруге және бүкіл қоғамның мүдделерінің жүзеге асуын қамтамасыз етуге қабілетті мемлекеттік құрылымның тиімді жүйесін құруға мүмкіндік берген тарихи маңызды экономикалық және саяси реформалар жүргізілді. Тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап еліміздің саясаты ұзақ мерзімге негізделді. Қазақстандықтардың әл-ауқаты, өмірдің жоғары сапасына жүйелі де мақсатты ұмтылысы оның басты ұстанымдары болды және солай болып қала береді. Қазақстан әлемнің бәсекеге ең қабілетті 50 елінің қатарына енді. Әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына кіруді мақсат етіп қойған Қазақстан 2050 стратегиясы жаңа сипаттағы стратегиялық құжат болып табылады. Мемлекет басшысының 100 нақты қадам баршаға арналған қазіргі заманғы мемлекет ұлт жоспары әлемдік қаржы жүйесіндегі аса жағымсыз құбылыстарға қарамастан еліміздің өндіріс пен инновацияны әлеуметтік саланы дамытуға және жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанды еліміздің ұлттық мүдделеріне нұқсан келтірместен ядролық қарусыз мемлекетке айналдыру жөніндегі тарихи маңызды міндетті шеше білді. 1991 жылғы 29 тамызда елбасы Семей ядролық полигонын жапты. Қазақстан президенті өз елінің ғана емес, сондай ақ бүкіл адамзаттың тағдыры үшін өзіне жауапкершілік ала отырып, әлемдік деңгейдегі саясаткер ретінде танылды. Семей полигонының жабылуымен ядролық қаруды таратпаудың және қарусызданудың жаһандық процесінің жаңа кезеңі басталды. Қазақстанның бастамасы бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымы 29 тамызды ядролық сынақтарға қарсы іс-қимылдық халықаралық күні деп жариялады. Қазақстан ядролық қаруды таратпау режимін нығайту жөніндегі нақты ұсыныстарды алға тартып, ядролық қарудың әлемнің жалпыға ортақ декларациясын қабылдауды ұсынды. Тәуелсіздіктің 25 жылында қазақстандық дипломатия әлем елдерінің басым бөлігімен сенімді достық және ынтымақтастық қарым-қатынастық орнатып, халықаралық ұйымдасқан ұйымдардың қызметіне белсенді түрде араласып келеді. Біздің еліміз әлемдік қоғамдастықта орнын нық басқан, нық айқындап лайықты құрмет пен беделге ие болып келе жатқан ел. Ендеше әлемде аумағы жөнінде 9-ші орын алатын Қазақстан Республикасының шекарасын делимитациялау менен демаркациялау президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың
тарихи жетістіктері болып табылатынын айтқанымыз жөн. Қазақстан өңірлік және жаһандық процестердің белсенді қатынасушысы бола отырып, халықаралық қауіпсіздікті нығайтуға қомақты үлес қосуда. Еуропаға жол мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру Қазақстанның Еуропаның жетекші мемлекеттерімен әріптестік пен ынтымақтастық барынша жоғары деңгейге шығуына жол ашты. Қазақстан ынтымақтастықтың евразиялық көпіріне айналды. Біздің еліміз Евразиялық экономикалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Азиядағы өзара сенім шаралары секілді интеграциялық жобалардың бастамашысы және ілгерілетушісі болып табылады. Сондай ақ ірі халықаралық ұйымдарда табысты төрағалық етуде де тәжірибеміз жеткілікті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы қарсаңында Қазақстан Орталық Азия елдер арасында алғашқы болып 2017-2018 жылдары Біріккен Ұлттар Ұйымы Қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланды. Халықаралық қоғамдастық Қазақстанның халықаралық қатынастарды дамытудағы үлесін лайықты бағалай отырып, біздің елімізге Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесін өткізуде серпін тапсырды. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстанның қарулы күштері еліміздің сенімді қалқанына, қорғанына айналды. Президент жоғары бас қолбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін, аумақты тұтастығын, оның шекарасының мызымастығы мен халқымыздың бейбіт және тыныш өмірін сенімді қорғауға қабілетті қарулы күштердің түбегейлі реформалауды әскери қуаты мен әлеуетін арттыруды қамтамасыз етті. Тәуелсіздіктің 25 жылында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқын дәйекті түрде ең жоғарғы әлемдік көрсеткіштерге жетуге бағыттап келеді. Қазақстан 2050 стратегиясы, нұрлы жол, жаңа экономикалық саясаты, 100 нақты қадам ұлт жоспары әлемнің ең дамыған мемлекеттерінің қатарына кіруге, қабілетті Қазақстанның қуатын нығайтуға бағытталған жоспарлар. Біздің бәсекелес болатын бірегей басымдықтарымыз Қазақстанның мол табиғи байлығы, ауыл шаруашылық, коммуникациялық және транзиттік әлеуетті еліміздің экономикалық жетістіктерінің негізіне айналды. Бүгінде Қазақстан жекеменшік институты орныққан орта және шағын бизнесті белсенді дамытын кәсіпкерлік экономикалық өркендеудің қозғаушы күші болып табылатын тұрақты нарықтық экономикасы бар ел. Елбасының стратегиялық көрегендігі арқасында Қазақстанда жаһандық қаржылық экономикалық дағдарыстарға қарамастан ел экономикасын жаңғырту табысты жүзеге асырылып келеді. Ауқымды құрылымдық реформалар барысында мүлде жаңа жоғары технологиялық салалар, мұнай, химия, автомобиль өнеркәсібі, теміржол, машина жасау, IT технологиялары, ғарыштық спутниктер өндірісі салалары құрылды. Елбасының бастамасы бойынша әр азаматтың өмір сүру деңгейін арттыруға бағытталған бизнестік жол картасы 2020, агробизнес 2020, жұмыспен қамту 2020 бағдарламалары жүзеге асырылуда. Тәуелсіздіктің мерейлі 25 жылында Қазақстан әлемдік банктің Doing Business рейтингінде 35-ші орын алды. Елімізде жаңа экономикалық ұмтылысты қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін нұрлы жол бағдарламасы Батыс Қытай
Батыс Еуропа халықаралық көлік дәлізі, Транскаспий халықаралық көлік маршруты секілді бірқатар стратегиялық маңызды инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асырылып отыр. Жаңа елордамыз Астананы құрудағы айрықша рөл еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа тиесілі. Астана Қазақстан тәуелсіздігінің салтанат тұруын паш етіп, халқымыздың мақтанышына айналды. Астана құрылысы жаңа мемлекеттің жаңа қоғамның құрылымына құрылымды ретінде киелі мәнге ие болды. Астана өткеннің барлық құндылықтарын жинақтап, болашақтың жарқын келбетін елестетті. Бүгінде Астана өз күшіне сенімді, жаңа Қазақстанның бүкіл әлемге әлеуетін танытқан ірі іскерлік орталық. Астана сондай-ақ саммиттер мен басқа да маңызды халықаралық кездесулерді өткізетін ірі орталыққа айналды. Еліміздің басқа қалалары үшін де дамудың үлгісі болды. Қазақстан конфессияаралық және этносаралық татулық пен келісім үстемдік құрған мемлекет дамуының бүкіл әлемде танылған жаңа бірегей моделін ұсынды. Мемлекет басшысы Қазақстан халқы бірлігін нығайтудың конституциялық мәртебесі бар айрықша институты Қазақстан халқы ассамблеясын құрды. Әлемдік діндердің, тілдердің, мәдениеттер мен дәстүрлердің тоғысындағы тарихи араласуы Қазақстанда бейбітшілік пен келісім әлеуметтік адамгершілік жаңа әділ нормаларын қалыптастырып, ортақ мәдениетіміздің ажырамас биігіне айналған қоғамның айрықша үлгісін қалыптастырды. Ол көп этностық және көп конфессионалдық Қазақстанның стратегиялық ресурстарын және артықшылығына айналдыра отырып, руханиялық пен азаматтықты құрыштай құймағын мейлінше бекемдей түсті. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бейбітшілік пен қоғамдық келісім моделі қоғамымыздың үйлесімді дамуына, әлемдік эталонына айналды. Мәңгілік ел құндылықтары, тәуелсіздік жетістіктерін, Қазақстан халқының мүдделер ортақтастығы мен тарихи тағдырын көрнекі бейнелеп берді. Мәңгілік елдің жеті құндылығы қазақстандықтардың тәуелсіздікті нығайтуға, еркінде әрқайым өркендеуші ел ретінде танылуына, еркін өмір сүруге ұмтылады. Ортақ мақсатын, ортақ мүдделерменен ортақ болашағын біріктіреді. Қазақстан халқы қабылдаған мәңгілік ел патриоттық акті қуатты жұмылдырушы бастауға қоғамдық келісімді нығайтудың өзегіне, бүкіл қоғамның мүдделерменен ұмтылысын бір тұтас тұрғыда бекемдеу құралына айналды. Басты бағдары жалпыға ортақ еңбек қоғамы құрылыстары болып табылатын әлеуметтік тұрақтылық қоғамы құрылды. Қазақстан тәуелсіздігін алған сәттен бастап президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халық алдына әлеуметтік бағдарларды нарықтық экономикасы бар қуатты егемен мемлекет құру міндетін ұсынды. Әлеуметтік жаңғырту, әлеуметтік прогрестің экономикалық еркіндеуіне және өсуіне өркендеп идеалдарының үйлеспеген әріптестік қоғам мен әрбір адамның әл ауқатына артуы үшін жағдай жасалды. Қарқынды дамитын еңбек нарығын құруға мүмкіндік болды. 25 жылда бала туу деңгейі 60%-ға өсті. Қазақстан аналар үшін қолайлы елдер рейтингінде жыл сайын жоғары көтеріліп келеді. Біз қазақстандықтардың өмір сүру жасын ұзартуға қол жеткіздік. Еңбек адамының мүдделері біздің мемлекетіміздің басты назарында. Мемлекет қазақстандықтардың оқуы мен кәсіби
дағдыларын үнемі жетілдіріп отыру үшін жағдай жасайды. Еркін еңбекке және лайықты еңбек ақы алуға мүдделі әрбір азаматтың конституциялық құқықтарын қамтамасыз ету үшін өндірістер, инфрақұрылымдар және де басқа нысандар құрылысын жүргізеді. Білім беру саласын кешенді реформалау Қазақстанның әлемдік білім беру кеңістігіне лайықты орын алуын жағдайын жасайды. Отандық білім беру жүйесі мен ғылымды жетілдіру мемлекеттік саясаттың стратегиялық басымдықтарының бірі және елді әлеуметтік экономикалық жаңғыртудың шешуші тетігі болып табылады. Қазақстан ересек адамдардың сауаттылығы деңгейі бойынша адам дамуы индексі әлемдік тізімінің алғашқы 1/3-ке кіреді. Қазақстан зияткер ұлтты қалыптастыру үшін дәйекті түрде жағдай жасай отырып, адам дамуының деңгейі жоғары елдер тобынан нық орын алды. Президент бастамасының арқасында елде ерекше сипатты болашақ бағдарламасы ұдайы жүзеге асырылып келеді. Назарбаев университеті зияткерлік мектептердің кең тараған желісі құрылды. Еліміздің көптеген жоғары оқу орындарында университеттік білім беру деңгейі көтеріліп келеді. Барлық өңірлерде 1000-нан астам заманауи мектептер салынды. Ұлт денсаулығы, денсаулық сақтау саласын дамыту және саламатты өмір салтын қалыптастыру экономикалық және әлеуметтік дамудың маңызды факторларына айналды. Отандық денсаулық сақтау саласы әлемдік стандарттар деңгейіне көтерілді. Заманауи медицина орталықтары, ауруханалар мен емханалар салынды. Еліміздің барлық өңірлерінде зерттеулер мен жоғары технологиялы операцияларды бүкіл спектр жүзеге асырылуда. Қазақстан еуразиялық кеңістікте медициналық туризмнің орталығына айналып келеді. Халық денсаулығы көрсеткіштерінде Біріккен Ұлттар ұйымының дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мойындаған айтарлықтай оң өзгерістер бізде қалыптасып келеді. Қаржы ресурстарымен және жоғары шығармашылық қайтарымымен нығайтыла түскен мәдениет саласы қуатты даму серпінде ие болды. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасы бойынша іске асырылған мәдени мұра бағдарламасы отандық мәдениетті сақтау мен дамыту жөніндегі кең ауқымды жұмыстардың бастамасы болып табылады. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, таңбалы археологиялық кешені сияқты бірегей отандық ескерткіштердің, сондай-ақ Сарыарқа солтүстік Қазақстанның далалары мен көлдері табиғи мұра нысандарының ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мәдени мұралары тізіміне енуі әлемдік маңызы бар оқиға болып табылады. Тәуелсіздік жылдарында спорт пен саламатты өмір салты саласында тамаша нәтижелерге қол жеткізілді. Спортшыларымыздың аса ірі халықаралық жарыстардағы табыстары қуатты және бірлікшіл спортшы ұлт өмір сүретін Қазақстанның жаңа бейнесі жасалды. Бүгінде Қазақстан спорты ең жақсы дамыған әлемдегі 30 елдің қатарына кіреді. Тәуелсіздіктің ұлы жолы мәңгі болуы тиіс. Жоғарыда жарияланғанды ескере отырып, елордада тәуелсіз Қазақстан монументін тұрғызу қажет. Ел конституциясында тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың біздің мемлекетімізді құрудағы бірегей еңбегін атап өтуді, елбасының есімін елорданың және еліміздің басқа да маңызды нысандарында көрсетуді ұсынамыз. Біздің тұтас мақсатымыз елбасы төңірегінде топтасып, ең қымбат қазыналы тәуелсіз Қазақстанды көзіміздің қарашығындай сақтап,
жаңа ұрпақтарымызға аманаттап, мәңгілік ел құндылықтарын қастерлеу. Тәуелсіздік біздің ең басты ұйыстырушы құндылығымыз болған, қазірде солай және болашақта да бола бермек. Рахмет. Құрметті парламент палаталарының төрағалары, құрметті әріптестер. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы жылында біз елімізде орын алған тарихи мәні терең көптеген оқиғалардың куәсі болып, олардың тікелей қатысушысы болғанымызды айқын сенімімізбен және оны әрдайым мақтан тұтамыз. Қазақстан бүгінде халықаралық саясат пен экономика әлемінде өзінің лайықты орнын иеленді. Қазақ елін халықаралық істерде сенімді серіктес ретінде бағалап, ядролық қарусыздануға, халықаралық қауіпсіздік пен интеграцияны нығайтуға қосқан нақты үлесі үшін үлкен құрметпен қарайды. Құрметті әріптестер, егеменді және тәуелсіз Қазақстанның одан әрі табысты даму жолында келешек ұрпақтар үшін аманат болатын бүгінгі декларацияда елбасының дана басшылығымен тәуелсіздіктің 25 жылы ішінде қол жеткізген толағай табыстарымыз бен баянды жетістіктеріміз толығымен қамтылып отыр. Расында елбасымыздың жетекшілігімен біздің мемлекетіміз 25 жыл ішінде бүкіл әлем мойындалған жетістіктерге қол жеткізді. Бұл ең алдымен президентіміздің арқасы. Сондықтан елбасымыздың табанды жұмысына лайықты баға беру, бұл біздің тарихи және саяси міндетіміз. Баршаңызды Қазақстан қоғамы үшін аса маңызды осы тарихи құжатты қабылдауға шақырамын. Назарларыңызға рахмет. Құрметті әріптестер, қадірлі жиынға қатысушылар, елдің жылнамасында жаңа тарихтың бастауы болып, алаш армандаған азаттықтың ақтан атқан күнге ширек ғасыр толды. Талай қиын қыстау кезеңдерді бастан кешірген ұлтымыз үшін тәуелсіздік асыл қазынамыз. Тұтас бір халықтың тағдыры сыналар шешуші сәтте тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ел тізгінін қолына алып, тәуелсіздіктің туын тігіп, тар жолда кідірмей, тайғақта сүрінбей жол бастады. Ел мүддесін мұрат еткен елбасымыздың еңбегінің арқасында жарқырай келген жас мемлекет алға қадам басты. Қазақтың намысын ту еткен 90 жастарында елбасы ақтады, қорғады, қолдады, батыр ұл мен қызын паш етті, рухын көтерді, ерлік пен елдіктің, қайсарлықтың нышаны деп бағасын берді. Осы орасан зор табыстарымызды декларация жобасында ұсынылғандай Астана қаласында тәуелсіз Қазақстан монументін орнату, мемлекетіміздің конституциясында тұңғыш президентіміздің бірегей үлесін көрсету, елбасы есімін елорда мен басқа да маңызды нысандарын атаумен айшықтау уақыт мойындатқан табиғи заңдылық. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған бұл декларация тұңғыш президентіміз, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атқарған ерен еңбектің лайықты бағасы, Қазақстан халқының береке бірлігінің жарқын көрінісі деп бағалаймын. Абыройымыз асқақтап, тәуелсіздігіміздің тұғыры биіктей берсін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Қасым Жомарт Кемелұлы, Нұрлан Зайроллаұлы, қадірменді әріптестер. Торқалы жыл Қазақстанның жасампаз бастамалары белгісімен өтті. Жарқын және қарқынды 25 жылдықтың барлық жетістіктері елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың есімімен тығыз байланысты. Декларация мемлекет дамуының негізгі кезеңдерін және қалыптасуын қамтитын салтанатты саяси заңды құжат болып табылады. Онда замандастарға және болашақ ұрпаққа тәуелсіздікті, оның базалық құндылықтарын, бостандықты, бірлікті, тұрақтылық пен өркендеуді сақтауға және нығайтуға үндеу қамтиды. Мемлекет басшысы тұңғыш президентіміздің тарихи миссиясын тиісінше тану біздің моральдық және саяси
борышымыз болып табылады. Құрметті әріптестер, құжаттың саяси, тарихи және жасампаз маңыздылығын ескере отырып, Қазақстан Республикасының 25 жылдық декларациясын қолдауға шақырамын. Назарларыңызға рахмет. Дорогие коллеги, я вспоминаю 91 год. Перед глазами проносятся первые дни нашей независимости. С чего она начиналась? Развалился Советский Союз. Страну захлестнула митинговая стихия. Разорвались хозяйственные связи. Республике пришлось подниматься с глубокого минуса. И вот прошли годы. И на Евразийском континенте, в самом его центре, блестит, как бриллиант, наша родина, Республика Казахстан. Величайшим мастером, который огранил этот бриллиант до нынешнего великолепия, по праву можно считать президента нашей страны Нурсултана Абишевича Назарбаева. Поэтому выдающаяся роль Нурсултана Абишевича Назарбаева в становлении и развитии независимости Казахстана должна быть, я считаю, отмечена в Конституции нашего государства. Об этом ярко и убедительно сказано в проекте обсуждаемой сегодня декларации. Ведь идеи и цели Нурсултана Абишевича стали общенациональными ценностями всех казахстанцев. Они прочно укоренились в общественном сознании, стали основой казахстанского образа жизни. Елбасы сумел вдохновить своими идеями всех граждан страны, и его устремления стали целью всех казахстанцев. Мечтой президента, воплотившейся в реальность, является наша сказочная столица, ставший предметом гордости всего Казахстана. Это город – детище Елбасы. И я уверен, в его наименовании должно быть отражено имя нашего президента. Нурсултан Абишевич однажды сказал: «Вместе мы все преодолеем, вместе нам все по плечу». Это золотые слова. Ведь сообща и трудности переносятся легче, и радость успехов приятнее. С таким великим лидером великий народ Казахстана еще не раз заявит о себе, удивит мир грандиозными достижениями и победами. Спасибо за внимание. Уважаемые депутаты и приглашенные, в канун 25-летия независимости Республики Казахстан мы принимаем исторический документ «Декларация достижения Казахстана за 25 лет независимости». За плечами нашей страны четверть века. По историческим меркам это небольшой период, но благодаря выдающимся руководству первого президента Республики Казахстан, лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева, Казахстан достиг впечатляющих результатов. Успешно выстроена эффективная модель экономики, заложены и укреплены основы экономической независимости, введена национальная валюта, сформирована устойчивая финансовая система, открыт простор предпринимательской деятельности и экономической активности населения. Эти достижения во многом стали возможными благодаря постоянному вниманию, оказываемому президентом Республики Казахстан Нурсултан Абишевич Назарбаев финансовой системе, которая занимает ведущие позиции в регионе и отвечает передовым мировым стандартам. Призываю коллег поддержать принятие декларации парламента Казахстана в преддверии 25-летия независимости нашего многонационального государства. Мы, депутаты парламента, должны должным образом оценить историческую роль и выдающийся вклад в строительство нашего государства подлинного лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева. Благодарю за внимание. Уважаемые коллеги, сегодня можно с полным правом сказать, что наша независимость достойно выдержала исторический экзамен. Пройдя через многие вызовы и испытания, Казахстан состоялся как успешное государство. Это произошло благодаря труду миллионов казахстанцев, самоотверженности и мужеству нашего первого президента, лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева. За четверть века, благодаря глубоким и решительным реформам Нурсултана Назарбаева, осуществлены судьбоносные преобразования во всех сферах жизни государства. Фактически, построена новая страна, создано новое общество.
и предложение декларации закрепить в Конституции роль и значение первого президента независимого Казахстана как творца современной казахстанской государственности обоснованно и закономерно. Прямым детищем независимости является частное предпринимательство. С ее первых дней глава государства пестует и поддерживает частный бизнес как главный фактор рыночной экономики. Құрметті әріптестер, біз барлығымыз бүгінгі заманауи қазақ мемлекетінің құрылуының куәсі, тікелей қатысушы және атсалушылары екендігімізді мақтан тұтамыз. Қазақстан бизнес қауымдастығы атынан, Ақжол демократиялық фракциясынан, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты және барша отандастарымызды келе жатқан мерекесімен шын жүректен құттықтаймын және де баршаңызды ұсынған декларацияны қолдауға шақырамын. Назарларыңызға рахмет. Құрметті парламент палаталарының төрағалары, қадірлі әріптестер, құрметті бүгінгі отырысқа қатысушылар. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясы даңғыл жолға бет бұрған, сын қатерге шеп бұрған егемен еліміз үшін ерекше маңызды саяси құжат. Оның түпкі мазмұны мәңгілік елдің өрлеу, өркендеу, өркениеттену жолдары. Асыл бабаларымыздың мұраты мәңгілік ел өсиетін ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ғасырлар тоғысында жалпы ұлттық идеяға ұластырды. Оны жүзеге асыру және оның мызғымас іргетасын қалауға қатысу баршамыздың қасиетті борышымыз, болашақ алдындағы мерейлі міндетіміз. Декларацияда демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде жаһандық көште қарышты дамып келе жатқан Қазақстанның қадамдары нақты ашықталған. Оның әрбір сөйлемі мен сөзінен әлеуметтік саяси, экономикалық, қоғамдық өсу қарқыны мен еліміздің жарқын болашағын көріп отырмыз. Осының бәрі тағдырдың бізге берген теңдесі жоқ сыйы. Сонымен бірге елбасымыздың тарихи рөлін аса жоғары атап өтіп, Астана төрінде ұлы Қазақстан монументін тұрғызу арқылы біз еліміздің, халқымыздың, оның көшбасшысының тәуелсіздіктің 25 жылындағы толағай жетістіктерін жаңа ғасыр еншісіне енгіземіз. Әріптестерімді еліміздің тәуелсіздігі 25 жылдығының декларациясын бір ауыздан қолдауға шақырамын. Рахмет. Тәңір, тағдыр, тарих, табиғат пейілі түсіп, Қазақтың маңдайына берген Нұрсұлтан Әбішұлындай елбасының кемел ойы, ақыл ойы мен керемет күш жігер арқасында тәуелсіз алаш жұрты қайта түлеп қарыштап дамыды. Заман өзгерді, ел есін жиып, еңсесін көтерді. Ең бастысы тәуелсіз қазақ елі көш түзеді. Тарихи жүгі ауыр сол көшті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастады. Жаңа мемлекет орнады. Әлімсақтан тәуелсіздікті көксеген әр қазақтың бірнеше ғасырлар бойғы аяулы арман орындалды. Бүгін мен ертеңімізге елбасының тарихи болмысы кеңінен насихатталуы керек. Бұл бағыттағы іс-шаралардың бірі ретінде еліміздің маңызды ауқымды нысандары елбасы есімімен аталса, бұл халықтың біртуар перзентіне деген шексіз сый-құрметтің көрінісі болмақ. Елордада тұрғызылуға ұсыныс болған тәуелсіздік монументі қазақтай қайсар елдің тәуелсіздікке дейінгі бұралаңға толып өткен жолы мен тәуелсіздіктен кейінгі нұрлы келешегінің, яғни ұлы жолының дәлелі ретінде аластан мұнартып, көз мұнартып тұрмақ. Сонымен бірге ата заңымызды мемлекетімізді құрудағы тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бірегей үлесін атап өту жөніндегі ұсыныс та халқымыздың рухани әлеуетінің көрсеткіші деп санаймын. Қазақстан Республикасының 25 жылдық тарихи күніне байланысты құнды құжат декларацияда еліміздің төрт құбыласының түгелденуі, әлемдік кеңістікте өзіндік орнын иемдену үшін жасалған батыл қадамдардың бірегейі деп есептеймін. Біз бақытты ұрпақпыз. Тәуелсіз, мамыражай елдің ұрпағымыз. Күлтегін мен тоны көк қағандар секілді
жұртым өзгелерден оқ бойы озық тұрсын деп, күндіз күлмеген, түнде ұйықтамаған, қарулы жауды келтірмеген, аптаскерді жолатпаған елбасының арқасында енді ұрпақ бұдан да тамаша күндерді бастан өткерер хақ. Себебі елбасы жасаған енді ұрпақ мәңгілік қазақтың перзенті. Бүгінгі келелі басқосудағы қабылданған тарихи шешімдер, ілкімді істер, парасатты пікірлер алты алаштың баласының игілігіне арналғанда еш күмәніміз жоқ. Әлемдегі бар қазақты бір қазақтай көрген елбасымыз аман, жұртымыз тыныш болғай, мәңгілік еліміздің мәртебесі асқақтай берсін, ағайын. Дорогие коллеги, уважаемые приглашенные, принимаемая сегодня парламентом декларация 25-летия независимости Казахстана – это, по сути, краткая версия летописи новейшей истории нашей страны, обращенная к современникам и будущим поколениям. Если посмотреть на Казахстан начала 90-х годов и на Казахстан сегодняшний, то мы поразимся, насколько преобразилась наша страна, насколько изменился ее экономический, социальный и духовный облик. Тогда было время сплошных отрицаний. Неработающие предприятия, невыплата заработной платы, задержка пенсии и пособий, промерзшие города и села, лишенные газа, воды, электричества, пустые прилавки магазинов. Но нам повезло, был в стране один человек, который думал масштабнее всех нас и думал на долгие годы вперед. И действительно, в тот самый момент наш президент Нурсултан Абишевич Назарбаев повернул ход истории и взял на себя ответственность за огромную страну, за каждую казахстанскую семью, за каждого казахстанца. И наше счастье, счастье нашего народа в том, что именно Нурсултан Абишевич все эти годы, руководя нашим государством, направляет и вдохновляет созидательный труд казахстанцев на процветание нашей прекрасной отчизны. Наш лидер живет со своей страной, со своим народом, переживая все изменения вместе с нами, за каждого из нас, и как президент, и как человек. Под его мудрым и твердым руководством Казахстан в короткий исторический срок стал современным государством с развитой рыночной экономикой, стабильной общественно-политической системой, сильной социальной политикой. Так каждая пятая школа в нашем государстве построена за эти четверть века, а это 1400 новых объектов образования, оборудованных по последнему слову техники. 25 лет реформ в системе образования – это 1300 построенных больниц и поликлиник. Национальные медицинские центры – это современные холдинги, специалисты которых обучены в лучших медицинских организациях мира. На 10 лет увеличилась продолжительность жизни казахстанцев. Если еще в 1995 году она составляла всего лишь 63 года, то на сегодня достигла 72 лет. Более 400 тысяч детей рождается у нас ежегодно. Мы одна из лидирующих стран на постсоветском пространстве по росту численности населения. А ведь это показатель доверия молодой семьи к государству, в котором вырастет их малыш. Это критерий уверенности в завтрашнем дне. Свыше 2 миллионов казахстанцев стали за годы независимости владельцами новых домов и квартир благодаря высокоэффективной жилищной политике государства. И за все эти достижения мы, казахстанцы, благодарны великой личности в истории независимого Казахстана, нашему президенту Нурсултану Абишевичу Назарбаеву. И будет в высшей степени справедливо, если в Конституции, в основном законе нашей страны, выражающем волю народа Казахстана, будет отмечен выдающийся вклад Нурсултана Абишевича в строительство нашего государства. И эти созидательные 25 лет достойны увековечивания в памяти народной путем сооружения монумента «Тәуелсіз Казахстан». Народ Казахстана гордится своей страной, страной, удивляющей весь мир. Мы гордимся нашим елбасы. Спасибо. Казахстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясын қабылдау маңызды мемлекеттік мерекелер, тәуелсіздік және тұңғыш президент күндері қарсаңында өтіп жатыр. Мұнда өзара логикалық байланыс бар. Себебі біздің еліміздің жаңа тарихында болып жатқан тағыршы шешті
әлеуметтік экономикалық және саяси жетістіктер ел президенттің атымен тығыз байланысты. Өздеріңізге мәлім, тәуелсіздік көзден безіп келе қалған жоқ. Ата-бабамыздың ғасырлар бойы арман еткен егемен мемлекет құру жөніндегі ұлы миссия, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүргізген салмақты да сарабдал саясатының арқасында жүзеге асты. Уважаемые коллеги, в целом итоги 25-летнего созидательного труда казахстанцев направлены на построение современного, независимого и успешного государства, в полной мере подчеркивают справедливость слов президента страны, мы нашли особенную, верную формулу развития и успеха от стабильности через модернизацию к процветанию. Год 25-летия Казахстана, осознавая исключительную значимость события, парламент республики выступил с инициативой по принятию декларации 25-летия независимости нашей республики. Буласа маңызды құжатты қолдауға және қабылдауға шақырамын. Мәңгілік ел боламыз десек, осындай декларацияның өте қажет екеніне күмәніміз жоқ болу керек. Тұңғыш президентімізге елбасына лайықты баға берейік, құрметті әріптестер. Себебі бұл тарихи тұлғаның саяси миссиясы аса маңызды, жаңа аса ерекше. Рахмет. Тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясын қабылдау жөнінде. Басқа ұсыныстарын жоқ болса, онда біз осы декларация бойынша қаул қабылдауымыз керек. Қаулының жобасы сіздерде бар, сол бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Дауыс беру режимі қосылсын. Сенат жақтағандар 46, мәжіліс жақтағандар 105. Сонымен қаулы қабылданды. Құрметті әріптестер, біз жаңа ғана Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясын қабылдадық. Бұл Қазақстанымыз үшін, соның ішінде парламент үшін ерекше орын алатын маңызды құжат, маңызды шешім. Осы қабылданған декларация ол біздің бүгінгі тарихымыз және болашақ ұрпағымызға қалдыратын бағалы мұрамыз. Сондықтан, құрметті әріптестер, баршаңызды осы тарихи құжатты қабылдаумен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіз.